Бір естелік өлеңімді айтып берейін мен. 2004 жылы біз Талдықорғанның Ескелді ауданы, Қаратал деген ауылда тұрдық, Жалайырдың ішінде. Содан мына өзіміздің кетпендік, кетпенге баралы деп жолға тарттық. Кетпенге барсақ, біздің туыстарымыз, үлкендердің бәрі қайтыс болып кетті. Содан мына Тасқарасу деген жерде Күлсімхан деген бір жеңгем бар еді, Алжанның қызы, 88-ге келді биыл. Бай, қайным, ол жақта не бар, болды, осы Тасқарасуда тұр деді. Тасқарасуда тұрдық. Содан мен Телібай шешен деген жарты, Телібай Чотанұлы деген Қытайдан, сол шешеннің кітабын жазып шыққан. Содан ауданға барып, ауданда газетке барсақ, Ескермес деген жігіт бар екен, жарты екен, өзі ескер екен. Ой, бұл менің бетімнен сүйіп, содан мен сізді мына газетте таныстыралы, сіз енді ақын екенсіз, жазушы екенсіз, мына кітап жазып шығыпсыз деді. Сонымен Телібайдың кітабын, шешендік сөздерінің бәрін газетке басып шықты. Ал енді ол Телібай деген адам бір тиын бие болмайды, екі тиын түйе болмайды, өзінікі тұрып басқаныкіне көз салған, өз дүниесіне ие болмайды деген шешендік сөздер көп. Оның кітабын мына Асқарбек деген жартының ақсақалы өстіп қаржы шығарып, басып шығарып, жартыларға таратты. Ал енді мен бұл Шонжы орналасқаннан кейін Шонжы зерттеп бақсам, Шонжының басқарушыларының көбінің бастығы жарты мен Қоңырбөрік екен. Содан Телібайдың несін жазғаннан кейін мен елмен танысу деген өлең жаздым. Енді сол өлеңімді айтып берейін. Я Алла, болды танысқаным, ел үшін неге қозбас намыстарым? Бір іні, бірі жиен жоқ екен, мен байқасам алыстарым. Жұрт да осында екен, бар екен ел қалған арыстар, мал бағып, егін егіп, кәсіп істеп, жақсы барлығының табыстарын. Ауылдың қамқоршысы кәлар, көлге сырғып жариялар, алар қошеметтеп тұрса күліп, құттарып бақ орнаған ұялар. Құрмет, аманбысың, туыстарым? Белшешпе майданда ту ұстадың, артымен Қоңыр бөрік ебаны жоқ қой сенің мырышта. Айт, бозым, Алжан, Шажа, аманым, аман ба, аймақ балалар? Еркек күйеу балалар бар ма екен қыз беруге шамалары? Кәрті қалды міне тәтеле, тәтеңді өлгенше мәпеледім. Қыздар шажалардың сұлу дейді, артымнан ергендерге қарадым. Топыр жағымнан келе жатыр, я қанша екенін санадым. Аман ба, Досалы мен Чоғандарым? Міне, күндеріңде қоғамдарың туған топырағына, міне, кетпеннің қылғынына бұрау. Аман ба, чапырашты дулаттарым? Өлеңді Жамбылымша мақтадым. Туған жер топырақ келіп, міне, көп алдында сырдақтардым. Қоңырат пен Керейлерің, өсіпті күнгі мерейлерің. Жер топырағына, міне, қолдасын Нұрмұхан дегендерің. Кел, кел бүгін, міне, Тасқараға ие болып бір кісілік басқа. Құдайдың тартып бұйрық қылса, барамын көп Астанаға деп айтты дейді.